Assalomu alaykum do'stlar. Mazda 323 1.8 motor trassada qolib qo'ydik. Balxash Qarag'andi trassasi. Ну, eski remen uzilib ketdi. Жаңа ремен әкеп салдық. Қорқатын іштеңгесі жоқ. Көмегім тиер деген мақсатта түсіріп жатырым. Жаңа ремен салатын болсаңыздар. Мазда 323, инжектор, 1.8 мотор. Жажы ғане меткілерін көрсетем қаз. Мұнда өзі стрелка тұр. Астыңғы шкифте стрелка. Сосынанды мына жерде кішкене ойық бар. Астыңғы меткі сол стрелканы ойыққа қоясыздар. Астыңғы метке осылай қойылады. Сосын үстіңгі метке қазір көрсетемін. Мына жерде тоже метка бар. И төбеде тоже жерде стрелка бар. Мына жерде бір метка бар. Сосын мына жерде бір метка бар. Ана. Ол метка мына жердегі стрелкаға келеді. Өз екі метка бар. Бір метка жоғары қарайды үстіндегі стрелкаға. Мынау екінші меткасы екінші стрелкаға қарайды. Гурдың ремені шешіледі. Генератордың ремені шешіледі. Екі ремен алынып, сосын барып астыңғы үлкен шкиф обязательно шешіледі. Олсыз сала алмайсыздар. Машина оталып тұр. Жажыгания бәрі дұрыс. Ремен салынды. Ешқандай қорқудың қажеті жоқ. Көшеді.